Мемлекеттік рәміздер Қазақстан Республикасының дербестігі мен тәуелсіздігін бүкіл әлемге танытушы белгі. Халқымыздың мұқалмас рухын, қаһармандығы мен даналығын, асқақ арман тілегін жеткізетін құнды дүние. Осы құндылықтар жайында зиялы қауым өкілдері не дейді? Толығырақ алдағы сюжетте. 1992 жылдың 4-ші маусымында Қазақстанның жаңа мемлекеттік рәміздері туралы заң қабылданып, алғаш рет бекітілді. Бұл күн ел тарихында жаңа рәміздер күні ретінде мәңгі есте сақталды. Ата-бабаларымыз ғасырлар бойы тәуелсіздік таңсады, сол жолда талмай күресіп тәуелсіздікке қол жетті. Енді сол тәуелсіздіктің қасиетті рәміздерін де ерекше қадірлеп, қастерлеуіміз керек. Дүниежүзілік мемлекет аралық айырымында рәміз деген her memleketin özünün kesin kelbetin bildiretin nisan. Bizden aytalık koktuğumuz bolatın bolsa, Ulu Dala'nın belki aspan kok üstüne palatını da boyalıp, kıran belinelim künün aslında, şapkatkan altın kün şapağını jauıp, janjakka, nurun jauıp, sonunmen altın kıran bizden armanımız, bizden kalıktın küşüveri, bikke samsasın, әлемдік елдер қатарына қосылсам деген бір тұтас мемлекеттік ұғым, тәуелсіздік ұғым бұл. Отанға деген сүйіспеншілік, туған жерге деген құрмет қазақстандықтардың еңбекқорлығы мен патриотизміне тікелей байланысты. Өйткені мемлекеттік таңбалар қазақ мәдениетінің жемісі, мазмұны мен мәні жөніне келгенде татулық пен бейбітшілік тәрізді жалпы адамзаттық игіліктерге қызмет етуге бағытталған және Қазақстан азаматтарының барлық күш-жігерін отан даңқын арттыруға, оның ерікті елдің бақыты мен гүлдене беруіне шақыртылған белгі. Бұл ата армандаған баяғы жер ұйықтың заманын іздеу. Міне елде де түрлі өзгерістер, жаңалықтар болып жатыр, қуаттаймыз. Сондықтан үлкендер тәрбие берген кезде ізімізден ерген ұрпаққа, бауырымыздағы балаларымызға мына елді сақтау, жерді сақтау, осындай әнұранды түрлі рәміздерді осындай құрметтеу, ол біздің ұрпаққа тиесілі аманат деп есептейміз. Сондықтан осының бәрін түсіндіре білуіміз керек. Осы тарапта жұмыс істеп жатқан мінекей қалалық Шымкент қалалық әкімшілігіне осы насихаттау туралы біз осы істерді құптаймыз, оны жөн деп санаймыз. Еліміздің ең басты байлығы халықтың бірлігі. Осы баға жетпес байлықтың арқасында елімізде ынтымақтастық, тыныштық пен тұрақтылық қалыптасқан. Бүгін қазақ жерінде 130-дан астам этнос өкілдері тату-тәтті ғұмыр кешіп, ел игілігі жолында еңбек етуде. Мемлекеттік рәміздер қай елдің болса да ең басты қасиетті құндылықтар саналады. Қазақстан Республикасы Конституциясының 34-ші бабында әркім республиканың мемлекеттік рәміздерін құрметтеуге міндетті деп жазылған. Елдігіміздің басты құндылықтары ретінде елтаңба, гимн және туы ұлтымызды құрметтеу заңмен белгіленген. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.